Ескі жүйеде өзгермейтін бір есеп бар еді. Балталасаң да өзгермейтін формуланы тараптар терең меңгерген. Қалай дейсіз ғой? Мәселен, ортан қол кәсіпкердің қармағына шортан, қара жаяудікіне арагідік шабақ болмаса, ол да түспейтін. Ал жайындар тек жайындарға бұйыратын. Армысыздар, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бизнеске заңсыз кедергі келтіру мемлекет мүддесіне қарсы бағытталған қылмыс ретінде қарастырылатынын айтты. Ал президенттің кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі тапсырмалары қалай орындалып жатыр, бұл ерекше бақылауда. Шағын және орта бизнеске қатысты рейдерлік әрекеттер жиілеп кетті. Бұл мәселеге қатысты ұстанымым белгілі. Бизнестің, әсіресе шағын және орта бизнестің дамуына кедергі келтіретін әрекеттер мемлекетке қарсы қылмыс деп танылуы тиіс. Осыған орай заңнамалық сипаты бар қосымша шаралар қабылдау қажет. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауынан үзінді. 2 қыркүйек 2019 жыл. Биылғы 5 айда прокурорлар 100 мыңға жуық кәсіпкердің құқығын қорғады. Бұл шамамен алатын болсақ 2021 жылдың тұтас көрсеткішіне жақын. Бұл көрсеткіш нені білдіреді? Жылдан жылға көптеген реформалар жүргізіліп жатыр. Мысалы, рұқсаттар саны төмендеді, тексерулер азайтылды. Алайда біз кәсіпкерлер осы мемлекеттің әрекетсіздігі бойынша арыздардың санын қарайтын болсақ, жылдан жылға арыздардың саны көбейіп жатыр екен. 2015 жылы 35 мыңға жуық болса арыздар, 2019-20 жылдары 73-81 мың арыз түскен. Мемлекеттік органдар және осы лауазымды тұлғалар тарапынан бизнес субъектілеріне қысымы азайды деп айтуға енді болмайды. Жалпы шағын және орта бизнеске жүктеме қай деңгейде қазір? Бір жағынан азайтылды әрине. Тиісті осы цифрлық платформалар бар, кейбір рұқсат қағаздарды алу жеңіл. Мемлекеттік органдар жалпы өздері кәсіпкерлерге қысымдарын азайту бойынша көптеген жол карталарын, жоспарларын жасайды. Алайда түбінде қарайтын болсақ, ешбір мемлекеттік орган кәсіпкерлерге қойылатын нақты талаптардың санын айтып, мысалы медицина саласында немесе санитарлық қадағалау саласында осы кәсіпкерлерге мен 10 мың талаптарды қоямын, осы 10 мың талаптардың бәрі негізі деп айтуға болмайды. Яғни талаптардың негізделген бір нақты жүйесі жоқ болып тұр ғой бізде қазір, иә? Кәсіпкерлерге қойылатын. Бұл проблеманы 2020 жылы мемлекет басшысы өзінің жолдауында айтты. Мемлекет тарапынан кәсіпкерлерге қатысты осы реттеуші саясатты қайта қарастыру керек деді. 2021 жылы бұл бойынша атамекен, осы ұлттық экономика министрлігі және де осы тиісті сарапшылар қатыстырылып жұмыс жүргізілді, тиісті заң дайындалды. 90 айында мемлекет басшысы сол заңға қол қойылды. Бұл жерде жалпы осы мемлекет пен кәсіпкердің арасында қарым-қатынастың барлығы 7 базалық шартқа сәйкес болу керек деп заң қабылданды. Енді қазіргі таңда осы 7 базалық шарттарға сәйкес барлық мемлекет органдар тарапынан кәсіпкерлерге қойылатын талаптардың барлығы талданып, сәйкес келмейтіндердің барлығы жойылып немесе өзгертіледі. Енді президенттің қойған тағы бір талабы бар. Бұл әкімдердің жұмысы мынау облыстағы бизнес климаттың қолайлылығына байланысты бағаланады деді. Осыған қатысты нақты бір рейтинг бар ма? Рейтингтер бар. Мысалы, президент әкімшілік тарапынан бір рейтинг жүргізіледі. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы туралы заңында да іскерлік ахуал рейтингі деген бар. Ол рейтингті біз жыл сайын немесе 2 жылда бір рет жүргізіп отырамыз. Оның ішінде кәсіпкерлер сұралады, соның ішінде әкімшілік кедергілер, жалпы транспорт инфраструктурасы, басқа да мәселелерге назар беріліп, осы тиісті рейтинг жасалады. Енді нақты қазір президент айтты ғой, жалпы әкімдердің жұмыстары осы критерийлері бойынша бағаланады деп. Бұл бойынша қазіргі таңда біз жұмыс жүргізіп жатырмыз. Бизнеске керекті және қажетті барлық критерийлерді қосып, біз рейтингті жасаймыз. Тағы да президенттің сөзіне тоқталып өтейік. Қаңтарда бизнес өкілдерімен кездесті. Ол кезде енді мынау әділ бәсекелестік жағы ерекше айтылды, мәселе ретінде қаралды. Осы бойынша қандай жұмыстар жасалып жатыр? Президент айтты, енді кейбір кәсіпкерлік субъектілер тарапынан олигополия жасалған деп айтты, көптеген әңгіме айтылды.
Biz Ұлттық кәсіпкерлер палатасы әрине шын дұрыс теңдестік болғаны, бәсекелестік болғанына соны қолдаймыз біз әрине. Бұл қысымдар тек қана мемлекеттік органдар тарапынан емес, табиғи монополиялар субъектілер дейді. Олардың да енді заң бойынша бірнеше құзыреттері бар. Кейбір жерде бір-бірімен байланыс аффилированы деген кәсіпорындар бар, кәсіпкерлер бар. Олар да бір кейбір өздерінің пайдасын ойлап, кейбір осы басқа кәсіпкерлерге проблема тудыратын шешімдерді қабылдауы мүмкін. Жалпы осы кедергілердің барлығын алып тастау жұмыстарын біз қолдаймыз. Әрине, бұл бағытта жұмыс жасау керек. Енді ашық бәсекелестікті орнатуға монополия кедергі деп қалдыңыз. Бұдан басқа қандай факторлар кедергі қазір? Бастысы әрине мемлекет тарапынан дұрыс жағдай жасалу керек. Мысалы, кәсіпкерлікпен айналысамын десең, сен барып тиісті түрде тіркелу керексің. Бір қызметпен айналысу үшін тиісті рұқсат қағаздарын алу керексің. Рұқсат қағаз алу үшін тиісті квалификациялық талаптар бар, соған сәйкес болу керексің. Жай тіркеліп салу қазір айтады ғой, бизнес ашу бойынша әрине бір тәуліктің ішінде оны жасаса болады. Алайда кейбір қызметпен айналысу үшін ол тиісті құжаттарды алуға, мысалы, өткенде сіздердің каналдарыңызда біз өткенде сұхбат берген кезде бір кәсіпкер келді. Айтты, иә, тіркелуге бір тәуліктің ішінде тіркелеміз, а рұқсат алу үшін 7-8 ай жүреміз дейді. Мысалы, лицензиясы бар, кейбір рұқсат қағаздары бар, санитарлық қорытынды деген бар, түрлі рұқсаттар бар. Әрлік мемлекеттік органдар әр салаларда сондай тиісті талаптарды кіргізіп қойған. Кәсіпкерлер тарапынан да бір бағаның негізсіз өсіреді деген әңгімелерді жиі естіп жатамыз. Егер бағаны негізсіз өсірген болса кәсіпкер, ондай жағдайда қандай шара қолданылады? Жалпы осыған қатысты статистика бар ма сіздерде? Кәсіпкерлер бағаны негізсіз өзгерту деген тұжырыммен біз толық келіспейміз. Алайда бағаны өсіруге көптеген негіздер, себептер бар. Мысалы, жалпы геополитикалық жағдай бар. Өздеріңіз білесіздер, Украина мен Россияға байланысты. Қазіргі мынау логистикалық жолдардың қиындауы, кейбір өнімдерді өндеу кезінде оның жалпы сол өндеу құны да өсіп жатыр. Бұл жерде айтатынымыз, мемлекет тарапынан кейбір жағдайларда экономикаға сәйкес емес шешімдер қабылданады. Мысалы, әлеуметтік маңызды бар тауарлар дейді ғой, солардың мысалы тізімде 19 тауар бар, соларға мысалы предельный бағаны қойып қойғанда өсіруге болмайды деп барып тексереді. Мысалы, біз осы мәселені ақпан айында осы премьер-министрдің қатысуымен съезд болған кезде қарастырдық, айттық. Мысалы, кәсіпкерлердің айтуынша кішкентай дүкендер бар ғой, үйлерінің қасындағы, үй жанындағы дүкен дейді ғой. Мысалы, картоп бар, 40 қабат бар, бекітіліп қойған бағасы мысалы 170 теңге. Ол айтады, мен өзім ол 40 қабатты 180 теңгеден аламын дейді. Ол маған ешқандай пайда келмейді. Ешқандай пайда жоқ дейді. Мен оны бағасы көтеріп сатып, кейін мені келіп штраф салғаннан оған пайда жоқ, мен оны сатпағаным дұрыс қой дейді. Көрдіңіз бе? Соны сатпайды, жалпы бізде дефицит пайда болады. Біз бір ай бұрын Қостанайда болдық. Қостанайда үлкен кәсіпорын бар. Оның айтуынша мен 2021-2022 жылдар картоп ектім, өте көп жиналды картоп дейді. Алайда мемлекет келді де бағаны бекітіп тастады дейді. Енді жалпы бағадан аспау керек. Бағадан аспау керек. Енді ол өзінің өндіретін шығындары бар, оны сақтау керек, оны жеткізу керек. Соның бағаны мысалы экономикасына еш қалай келмегендіктен айтады, мен 2022 жыл картоп еккен жоқпын дейді. Картоп еккен жоқ, басқа бір кәсіпкер тұрып айтады, мен 40 қабат еккен жоқпын дейді. Түбіне қараған кезде жалпы осы кәсіпкер тарапынан осы ұсынылатын тауардың көлемі төмендеді. Жалпы енді экономика білесіз ғой, енді сұрау көп, ұсыныс аз, сондықтан бағасы кетті дейді. Жақсы, мемлекет болса уже осы жағдайдың последствияларымен күресіп жатыр ғой. Ал жалпы оны қалай ол өндірілді, қандай сомалар кетті, проблема қайдан шықты, сол себеппен күресу керек пе? Иә, дұрыс. Ербол мырза, бұндай көзқараспен қарайтын болсақ, жарайды, кәсіпкерлерге ол өте тиімсіз. Бірақ қарапайым халықтың көзімен қарайтын болсақ, азық-түліктің бағасы қымбаттап жатыр, біздің айлығымыз өскен жоқ, айлығымыз шайлыққа жетпейді деп жатады. Бұл тұрғыдан қараған кезде мемлекеттікі заңды ма деген көзқарас туындайды кейде. Түсінемін, біз өзімізді енді күнде барып сол азық-түліктерді сатып аламыз ғой. Бұл проблемаларды барып күнде-күнде тексеріп, бұндай проблеманы шешу менің ойымша дұрыс емес. Бұны комплекстік түрде жалпы өнімді өсіру, оны жеткізу, сақтау, солардың әр цепочкада сол қызметтің құнын төмендетсек, жалпы осы нәтижесінде алатын өнімнің де бағасы түседі деп ойлаймыз. Ендеше Ербол мырза, бүгінгі сұхбатыңыз үшін көп рахмет. Аман болыңыз, жұмыстарыңызға сәттілік. Рахмет, сіздерге рахмет үлкен.
ағын судың арыны қатты. Қозғалыс бар. Ал қозғалысы жоқ, бір орында тұрған судың иісі шығып кетеді. Сондықтан таңдау сіз бен бізде. Аман болыңыздар.